Бүгін өңірде көктайғақтың кесірінен екі бірдей көлік жолдан шығып кеткен. Рублевка ауылының тұсында Hyundai Sonata-ның жүргізушісі рөлге ие бола алмай қалған. Көлікте ерлі зайыпты отырған, екеуі де дін аман. Қиын жағдайға тап болған жандарға учаскелік инспектор келіп көмектескен. Жергілікті кәсіпкерден техника алдыртып, көлікті кюветтен шығарып берген. Подгорный ауылының тұсында жолдан шығып кеткен көлік жүргізушісіне де полиция қызметкерлері көмекке келді. Еске сала кетейік, қазіргі уақытта Петропавл маңында және Қызылжар, Мамлют, Есіл, Жамбыл мен Мағжан Жұмабаев ауданының аумағында жауын-шашын байқалады. Кей жерлерде көктайғақ болуы мүмкін.